Амансыздар алау арнасында жаңалықтар қызметі студияда мен Мәдина Ерқызы. Елордада үкімет отырысы өтіп, онда мемлекетті қызмет көрсету процестерін жақсарту мәселесі талқыланды. Жиын барысында Қазақстан Республикасының цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Мағдат Мусиннің баяндамасы тыңдалды. Ведомство басшысы осы бағытта атқарып жатқан жұмыстардың нәтижесі туралы тоқталып өтті. Министр қазіргі таңда мемлекеттік қызметтердің басым бөлігі электронды форматта көрсетілетінін жеткізді. Жалпы қызметтердің 93% электрондық түрде көрсетілуде. Былтырмен салыстырсақ, тек смартфон арқылы алатын қызметтердің саны биыл 6 есеге өсті. Каспи, халық сияқты танымал қосымшаларда 50-ден астам қызмет көрсетіледі. Олардың саны 33 миллионға жетіп, 3 есе өсті. Біз проактивті қызметтерді де дамытып жатырмыз. Мемлекеттік қызметтерді сыртқы платформаларға шығару процесті айтарлықтай оңтайландыру мен автоматтандыруға, сондай-ақ азаматтардың уақыты мен шығындарын үнемдеуге оң әсер етеді. Мұны жер жаһан жұртшылығы да мойындап отыр. Біріккен ұлттар ұйымының рейтингісі бойынша онлайн сервис көрсету жағынан Қазақстан дүниежүзінде 8-ші орында. Әрине, біз бұнымен қанағаттанып қоймаймыз, жұмысты одан ары жетілдіре береміз. Президенттің тапсырмасы бойынша азаматтардың қатысуымен фокус группалар құрдық. Олар әрбір мемлекеттік қызметті талдап, халыққа көрсету процестерін қайта қарауға көмектесуде. Министр жиында халықтың интернетке жаппай қол жеткізуін қамтамасыз ету маңызды міндеттердің бірі болып қала беретінін айтты. Осы орайда елімізде кең жолақты интернет қызметтермен халық саны 250-ден асатын 5000-нан астам елді мекеннің бәріне жаһандық желі жеткен. Айдын Шакенов, Алау телеарнасы. Екібастұз қаласындағы 7 жасар қыздың өлімі туралы жан түршігерлік жаңалық қоғамда бір күнде дүрліктіріп жіберді. Туындаған мәселеге байланысты өңірдегі жағдай мен бала құқығын қорғау мәселесін тілшіміз зерттеп білді. Екібастұз қаласындағы 7 жасар қыздың өлімі туралы жаңалық қоғамды дүрліктіріп жіберді. Бұндай жан түршігерлік оқиға жасөспірімдерге қатысты зорлық-зомбылық мәселесінің қазіргі таңда өршігендігін көрсеткенде, бұл жағдайға байланысты өңірдегі жағдайды зерттеп білдік. У нас в последнее время рушатся ценности семьи. Елімізде жыныстық зорлық-зомбылыққа ұшыраған балалардың саны 5000-ға жеткен. Бұл бұндай жағдайдың саны артқанын көрсетеді. Ал балаларға жасалған зорлық-зомбылықтың нақты есебі жоқ. Елімізде болып жатқан соңғы жағдайлар отбасы құндылығының төмендегенін көрсетуде. Отбасы агрессия ахуал баланың жағдайына әсер етеді. Мамандар бала қауіпсіздігі мәселесінде тек мемлекеттік органдар ғана емес, қоғам бірігіп жауапкершілік алу қажеттігін айтады. Себебі мұндай жағдай көбіне ішкілікке салынып, қол жұмсайтын ата-аналардың балаларға қарама кеткен отбасыларда болады. Что касается преступлений в отношении несовершеннолетних. Кәмелетке толмаған балаларға қатысты қазіргі күні 15 қылмыс тіркелген. Сондай-ақ жасөспірімдердің мүлкін, яғни ұялы телефонын, құлаққаптарды ұрлау деректері бар. Жасөспірімдермен профилактикалық іс-шаралар, әңгімелерді жиі ұйымдастырамыз. Балаларға қатысты зорлық-зомбылық, өлім-жітім жағдайлары мен жазатайым оқиғалар тіркелмеген. Бұл мәселеде қоғам шет қалмауы тиіс. Азаматтық жауапкершілік танытып, балаға қауіп төнген жағдайларда тиісті шаралар алгоритмін білуі тиіс. Бұл үшін тәулік бойы 102, 111, 150 номерлері жұмыс істейді. Валерий Тощев, Қарагөз Мақатова, Алау. Көшедегі бұзақылар мен мас күйінде жүргендерді анықтауда полицейлер қолға алды. 10 күн ішінде республикада құқықтық тәртіп операциясы жүргізіледі. Қостанай полиция департаментінің өкілдері профилактикалық іс-шараның алғашқы 2 күнінде қандай құқықтық бұзушылықтар анықталғанын айтты. 20 қарашада бүкіл республика бойынша, оның ішінде Қостанай облысында полиция қызметкерлері құқықтық тәртіп операциясын бастады. Осы уақытта көшелерде және басқа да қоғамдық орындарда, соның ішінде жастар жиналатын жерлерде күзет күшейтілетін болады. За два дня құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасын өткізудің 2 күнінде ұсақ бұзақылық сияқты өрескел құқық бұзушылықтарды анықтау бойынша жұмыс жандандырылды. Ол бойынша 48 құқық бұзушы ұсталды. Сондай-ақ мас күйімдікке қарсы іс-қимыл мақсатында мас күйінде жүргені үшін 154 құқық бұзушы жауапқа тартылды. Бұзақылық жасаған үшін ұсталғандар полицияда қоқыс шашумен және қоғамдық орындарда балағат сөздер айтумен ерекшеленді. Тәртіпті бұзудың соңғы түрі үшін 2 күн ішінде тек Қостанайда 6 адам жауапкершілікке тартылған. Ойын-сауық мекемелер мен компьютерлік клубтарда тексеру кезінде полицейлер олардан кәмелетке толмағандар тапты. Нәтижесінде балаларды тәрбие жөніндегі міндеттерді орындамаған үшін 16 заңды өкіл әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тұрмыстық зорлық-зомбылық саласында 54 құқық бұзушылық анықталды. Полиция қызметкерлері жол қауіпсіздігі саласындағы бұзушылықтармен қарқынды күресуде.
В области дорожного движения выявлено 491 правонарушение. Жол қозғалысы саласында таксидің заңсыз қызметін жолын кесу мақсатында 491 құқық бұзушы анықталды. Көлік құралын басқаруға құқығы жоқ, сондай-ақ жүргізуші куәлігінен айырылған 22 құқық бұзушы ұсталған болатын. Көлік құралымен мас күйінде жүргізгені үшін 11 жүргізуші ұсталды. Сондай-ақ операцияны 2 күнде полицейлер суық те 4 тегіс соңғылық қарудың 6 данасын тәркіледі. Айтпашы қосынай полицейлер профилактикалық іс-шара кезінде болған оқиғалардан жаңа құралдарды тәркілеген. Смартфонға негізілген бейне жетондар қызметті онлайн режимде таратуға мүмкіндік береді. Очень часто во время исполнения заявок жол-көлік оқиғалары, отбасылық тұрмыстық жанжалдар және басқа да жағдайлар сияқты өтініштерді орындау кезінде полицейлер даулы мәселелерге тап болды. Бейнеоларды талдау үшін сондай-ақ жеке құрамда жанжалды жағдайлардан әрекет етуге алгоритміне үйрету үшін пайдаланылды. Тіркеушілер жұмысының маңызды сәті жеке құрам арасында сыбайлас жемқорлыққа құқық бұзушылықтарды алдын алу мақсатында пайдаланылады. Полицейлер жаңа таңбалаушылары ыңғайлы суретпен дыбысты жақсы түсіретін айтады. Олардан алынған сурет жедел басқару орталығына шығарылды және кезелген уақытта аталмыш орталықтың инспекторы қызметкердің бағытын ғана емес, сонымен қатар қызмет көрсету сапасын да бақылай алады. Бұл құрылғылар аз зарядтау уақытын қажет етеді және олардың жадысы да көп. Жазу полиция нарядының барлық жұмыс уақытында жүргізіледі. Зарядтау үшін прототип пауэрбен көзделген. Полиция тіркеушілерді пайдалану қызметкерлердің талаптарын орындағысы келмейтін құқық бұзушыларды тәртіпке келтіреді деп үміттенеді. Жыл басынан бері бұл үшін 260-тан астам адам жауапқа тартылды. Жыл соңына дейін өңірдегі патрульдік полиция мен учаскелік полицейлер осындай тіркеушілермен 100% жарақтандырылады. Шыңқырға барып көлденеңнен кіріп кеткен көлік. Бүгін таңертең кәріз құбырын саламыз деп қазған траншеяға автокөлік құлап кеткен. Ішінде кәмелетке толмаған бала болған. Оқиға орнында Қарагөз Мақатова болып қайтты. Таңғы сағат 9 шамасында Литунов көшесіндегі үйлердің бірінде Infiniti маркалық автокөлігі кәріз құбыры шұңқырына көлденнен кіріп кетті. Көліктің ішінде ерлі зайыпты жұппен бала болған. Апат салдарынан 30 жасар көлік жүргізушісі зардап шекті. Полиция қызметкерлері кабель төсеу бойынша жөндеу жұмыстарын жүргізген мердігер ұйымды анықтады. Дело в том, что вчера это произошло происшествие. Оқиға орнында тесті жол белгісі қойылмаған. Көліктің ішінде бүтіндей бір отбасы болды. Кеше де бір көлік мына шұңқырға түсіп кетті. Әрең шығарып алдық. Мұндай жерлерде арнайы белгі тұру керек қой. Такая ситуация вчера копали. Мен мына жақтағы үйдің бірінде тұрамын. Шұңқырда қазу кеше басталды. Қазу жұмыстары жүріп жатқанда мердігерге тиісті белгіні орнату керектігін айттым. Құлақ асқандар болмады. Міне нәтижесі осындай. Полиция қызметкерлерінің хабарлауынша жөндеу жұмыстарын жүргізген мердігер ұйым анықталған. Ал шұңқырға 2 күн ішінде 2 көлік түсіп кеткен. По адресу город Костная улица Литунова 95 совершено дорожно-транспортное происшествие. Литунов көшесі бойында жол-көлік оқиғасы тіркелді. Тексеру нәтижелері көрсеткенде оқиға орнында тиісті жол белгісі орнатылмаған. Нәтижесінде көлік қазылған шұңқырға түсіп кетті. Жол үстінде коммуналдық жөндеу жұмыстары жүріп жатса, шұңқыр маңы толығымен қоршалып арнайы белгі қойылуы қажет. Қазіргі уақытта зардап шеккендерге сот медициналық сараптама тағайындады. Нәтижесі бойынша іс жүргізу шешімдері қабылданбақ. Валерий Тошев, Қарагөз Мақатова, Алау. Ауа райы тағыда тосын мінез танытып жатыр. Күн ұзақ жауған жаңбыр онсыз да тайғақ көшелерді көк мұзға орады. Бүгін бірінші рет аймақтың мектеп оқушылары мен колледж студенттері екінші ауысымнан бастап қашықтыққа ауыстырылады. Ал ауа райының қолайсыздығына байланысты бірқатар қала маңындағы трассалар жабылды. Төтенше жағдайлар департаменті қауіпсіздік ескертулерінің 22-ші және 23-ші қарашаға дейін таратылатынын айтты. Қазгидрометтің болжамы бойынша бейсенбі күні таңертең температураның төмендеуі басталады. Бұл 2015 жылға жағдайда еске түсіреді. Сол кезде дәл осы күндері қостанайлықтардың қатты көктайғақ салдарынан жүріп тұруы қиындаған. Сондай-ақ жолдарда көліктер мен автобустар тоқтат, өйткені қала құдды бір мұз айдынына айналды. Қаланы қардан тазарту маусымы басталды. Көлік жолдары мен жаяу жүргіншілердің торабын тазарту үшін мердігер компаниялар дайындықты әуелден ақ бастаған. Техника базасында жаңартылды. Алайда ауа райы құбылып тұр. Алдымен сыбылық қар, кейін жаңбыр жауып, жол көк күмбек мұз боп қатып жатыр. Ал мамандар жауын кезінде құм төгу жөнсіз деп отыр. Ал қатты қысқа қаланың дайындығы қандай? Келесі сюжетте.
Қаланың оңтүстік бөлігін қартан тазартуға жауапты конгломерат кезет компаниясы қысқа сақадайса, бүгін таңда үйімді 26 бірлік техника бар. 10 штрактор, 4 қар тазалау және бірнешешіне кароторлы машиналар. Бұл техника КЖБ, Маяковский көшесі, Қайырбеков көшесі мен Амангелді, Дружба, Қонай, Ударник ауылында жұмыс істейтін болады. Ал қар тазалаушы машина көрші ресейлінен сатып алынды, құны 23 миллион теңге. Это намного эффективнее, чем простой лаповый снегоуборочная машина. Бұл қарапайым қар тазартқышқа қарағанда әлде қайда тиімді, себебі оның артықшылығы бар, ол мұзды ояды. Ал жүктеу әлде қайда жылдам. Егер біз жапондық машиналар туралы айтатын болсақ, онда олар шамамен 1 минутта 20 текше метрді жүктей алады. Мұндай жағдайда жылдамдық пен уақыт маңызды, тазалау сапасы едәуір және жоғары. Жақын арада Алматыдан жаңа автогрейдер келуі тиіс. Оған қоса 4 мезгіл бірдей қолдануға болатын тағы бір жаңа әмбебап техника іске қосылмақ. Қыста қар күреп, құм төсеге ыңғайлы болса, жазда жол сыпырып, жуып жиектегі жасыл желекті суаруға болады. Как сказать, свое немножко изобретение сделали, которое вот лед может колоть. Бізде туаторларға арналған өз механизмдеріміз бар. Мұзды сақтау орналады. Біз ертеңден бастап шығамыз, жұмыс істей бастаймыз. Бүгінгі күні құмтыз қоспасынан басқа арнайы ингредиенттер жоқ. Құмтыз қоспасы тоннасы үшін шамамен 50 теңгеден сатып аламыз. Ал басқа ингредиенттердің тоннасы 230 мың теңгеге шығады. Ал айтуынша, қазір мұз болып кеткен көктайғақ жолға құм себу жөнсіз, себебі жаңбыр сіркелеп, аяқ асты езіліп жатыр, еш нәтиже бермейді. Ал ертең жұмысшылар нысандарда жұмыстарды бастамақ. Бұл үшін қолда техника да жеткілікті. Алексей Краснов, Мадина Ерікқызы, Мадина Бултаева, Алау телеарнасы. Бізге де жаңалықтар. Мемлекет басшысының жолдауында айтылған тапсырмалар шешімін тауып жатыр. Соның бірі ауылдық жерлердегі денсаулық сақтау саласын жаңғырту жобасы. Енді елді мекендерде тиісті стандарттарға сай келетін жаңа медициналық пункттер салынады. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы хабарлады. Өңірде барлығы 25 амбулаториялық емханалық нысан құрылысы жоспарланған болатын. Ауылдық денсаулық сақтауды жаңғырту жобасында жұмыстар жоспарға сай жүріп жатыр. Қазіргі уақытта алтауының іргетасы қаланды. Алдағы жылы қалған 19 бой көтермек. Также до 2025 года запланирована модернизация приобретения. Бұдан басқа ұлттық жоба аясында арқалықтағы перзентхана ғимаратының күрделі жөндеуі бойынша 3 жылдық жоба қолға алынды. Оның жалпы құны 1 миллиард 191 миллион теңге. Мердігер ұйым 187,8 миллион теңгені игерген. Оның 1,8 миллионына шатырды жылыту, бірінші және екінші қабаттарда бетон едендерді орнату, жылыту, сумен жабдықтау, кәріз жүйесін орнату, қабырғалар мен төбелерді тазалау жұмыстары жүргізілуде. Бүгінде тапсырманың 45% орындалған. Толықтай 90 айында аяқталады деп жоспарлануда. Іргетасы қаланың үлгерген 6 ғимараттың құрылысына бұйыл 2,17 миллиард теңге бөлінген. Ол қаражаттың 2 миллиард 350 миллионы республикалық, қалғаны жергілікті бюджеттен қарастырылған. Құрылыс басқармасы басшысының айтуынша, құжаттамада да, жабдықтармен қамтылуда да қиындық жоқ. Белгіленген жұмыстар уақытылы орындалып жатқан көрінеді. Работы ведутся в соответствии с графиком выполнения работ. Арқалық және Жітіқара қаласындағы екі көпсалалы орталық аудандық аурухананы қайта жаңғырту көзделген. Оған арнайы Петропавл қаласының серіктестерімен жобалық сметалық құжаттама әзірленген. Оның құны 60 миллион теңге көлемінде. Қазіргі таңда жобалық сметалық құжаттама аяқталу сатысында. Сараптамадан өту үшін дайындық жүргізілуде. Оның қорытындысы келер жылы қаңтар айында белгілі болады. Облыста ауыл тұрғындарының үлесі 37% құрайды. Бұл дегеніміз 313 мың адам. Осы ұлттық жобаны іске асыру ауыл халқына көрсетілетін медициналық көмектің қолжетімділігі мен сапасын қамтамасыз етеді. Осы орайда биылғы міндеттер толық көлемде орындалады дейді денсаулық сақтау басқармасының басшысы. Қамзан Нұрпейісов, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Отбасы банк табысты деп аталатын жаңа тарифті іске қосқанын хабарлайды. Бұл депозит тарифі, бірақ шартында айырмашылық бар дейді банк қызметкерлері. Алға шарттарының бірі 3 жыл ішінде баспана құнының 50% жинау керек. Мөлшерлеме 5%, халық аузында 50-50 деп атаумен танылған депозит тарифі несімен тиімді? Тілшіміз Аслан Бехмет анықтап көрді. Қазақстандағы отбасы банкі жаңа табысты тарифтік бағдарламасын іске қосты. Мамандардың айтуынша, бұл бұрын баспана деп аталып, тиімді шарттармен қоса атауы да өзгерген. Бұл әлеуетті банк клиенттерінің көптен бері ниет білдіріп жүрген тиімді сыйақы мөлшерлемесімен жаңарып отыр. Өйткені баспана бойынша тек 2%. Бұл депозитта пайыз мөлшерлемесі 5,5% болады, тиімді мөлшерлеме 17,1% болады. Сол депозит арқылы біздің клиенттер 3 жылдан кем емес ақша жинап, аралық займ болмайды мұнда, тек тұрғын үй тұрғын займы болады. Ипотеканың мөлшерлемесі 8,5% болады.
Бұл ретте отбасы банка жаңа салым болашақта тұрғын үй несиесіне аударылатынын атап өтіп көрсетті. Яғни 75% сомаға инвестор жылдық 8,5% мөлшерлемесімен несие ала алады. Дегенмен бұл депозит бойынша алдын ала несие берілмейді. Сондай-ақ табысты депозиттің орнына кәдімгі депозитке қайта ауысуға мүмкін болмайды. Табыс тарифы бойынша біздің клиенттерге ыңғайлы. Өткені бұл тариф бойынша клиенттер көп пайыз алады, сондықтан бұл 50% тездірек жинай алады. Бірақ 3 жылдан кем емес жинауы тиіс. Отбасы банк өкілдерінің айтуынша, бұл өз клиенттері үшін өте қолайлы жағдай, сондықтан мұнда атап өтілгенде жаңа депозит жақын арада сұранысқа ие бола бастайды. Валерий Тощев, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Хабарымыз осымен тәмәм. Кездескенше сау саламатта болыңыздар.